Но вот пригород Атырау утопает в грунтовых водах. Если раньше эта проблема беспокоила жителей только трех микрорайонов, то из-за отсутствия канализации ситуация усугубляется с каждым годом. Теперь среди пострадавших – жители Саркамыса. Во время осадков дома микрорайона утопают в воде. Тему продолжит Алия Жамитова. Раньше от грунтовых вод страдали жители микрорайонов Мирас, Жулдыз и Геолог. Теперь в их числе оказался еще один населенный пункт. В микрорайоне Саркамыс ни один дом не подключен к центральной канализации. Из-за подъема уровня грунтовых вод септики быстро заполняются. И их приходится очищать несколько раз в месяц. Каждый раз омбрмангнан септик сордрамыз, ал өткенде суға кеткенде жаңбырдың суы бар, қардың суы бар, үйлер дейтін біршама үйлер суға кетті. Мысалы, ол дейтін денсаулыққа да зиян, қанша үйлер құлады. Жаңбыр уақытында қардан, мұздан, бәрлігі былтыр 23-тің күзінен бастап, 24-те біз суға кеттік. Сарғамыз тұрғында, екінші тұрғындары полностью қалалық әкімгеде, облыстық әкімгеде, ЖКХ-ға бәріне хабарластық. Бізге осы жылға бюджетке кіргізіп, 25-ші жылы бастап, кәріз жүйесін бітіріп беруін сұраймыз. В Акимате заявили, что в рамках первого этапа разрабатывается проектно-сметная документация для подключения домов пригорода Атырау к центральной канализационной системе. Планируется, что с госэкспертизы ПСД выйдет в ноябре. Мемлекеттік сараптама қорытындысын алуға жұмыстанып жатырмыз. Соған қазір комплектация деген бар, соны өтеді. Содан кейін барып мемлекеттік сараптама қорытындысы алынады. Содан кейін барып оған құрылыс жұмыстарына қаражат сұратылады. Сұратылғаннан кейін барып оған ашық конкурс жарияланады. Жеңімпаз анықталғаннан кейін барып тек қана құрылыс жұмыстары жүреді. Ранее в Акимате сообщали, что в городе Атырау в общей сложности к централизованной системе канализации подключат 12 микрорайонов. Однако среди перечисленных населенных пунктов Саркамыса не оказалось. А это значит, что предстоящей зимой жителям снова придется нелегко. Алия Жамитова, Азельхан Вахитов, Атамикен Бизнес, Атырауская область.